так мыс пен мырыштың массалары екінің үшке қатынасындай болатын ә, балқымаға 4 кг мыс қосылды дейді жаңа шыққан балқыда, балқымада мыс пен мырыштың массаларының қатынасы андай болды пайда болған балқымада қанша килограмм мырыш бар екенін табыңыз дейді Жүжетіні жетіні міндетті түрде қайтылау керек қайта қайта да қайталап қарау керек оны ә, енді мына есеп серьезный есеп 108-де біздің 108 де оп есеп емес так не істейміз бұл жерде былай енді әңгіме бұл жерде қоспа ғой негізі бірақ крестпен бұл шығаруға келмейді өйткені бұл жерде пайыз жоқ қой бұл жерде процент жоқ бізде не болып басында бір қоспа бар еді оның құрамында екінің үшке қатынасындай болатын мыс пен мырыш бар еді онда не істейміз мысты біз екі х килограмм мыс бар еді деп алайық ар жағында үш икс килограмм мырш мыршты қатыстырмай ақ қояйық өйткені не қосылып жатыр мына жерге төрт килограмм килограмм ерітінді қосылды қараңыздар не болды сонда бес 4 плюс төрт болдымына кел... ә, пайда болған ерітінді енді соның құрамында мынаның құрамында қанша килограмм мыс болды сонда екі икс плюс төрт болды қайдан келді міне мынаның құрамындағы мыс пен мына таза мыс қосылып жатыр ғой екеуі қосылады да мынаның құрамындағы мыс бізде екі x плюс төрт болады түсіндіре алдым деп ойлаймын мына жерд пока түсінікті енді бізге айтады да қосылған кезде шыққан ерітіндідегі мыс пен мырыштың массаларының қатынасы мынандай болды дейді енді мынау бізде мыс мынау мыс иә мынау общий мынау мыс пен ненің қосындысы мырыштың қосындысы мына жерде енді осы жерден мырышты тауып алайық мырышты цинк иә не істейміз мына бес икс плюс төрттен нені азайтамыз мысты азайтып жіберейік қанша болып тұр мырш үш икс болып тұр сонда а о ол и так понятно екен ғой мен қинап жібердім кешіріңіздер мі мынау керек емес қинап жіберіптұр і мына мырш мыр ол өзгерген жоқ қой үш икс еді мына жақта да үш икс болып жүр ғой ол и так понятны нәрсе екен ғой мен қинап сіздерді былай айтып енді айтады да бізге осы екеуінің қатынасы дейді мынандай дейді да то есть мысты мыршқа бөлсек дейді қатынас деген қаншаға тең болып шығады дейді екінің бірге қатынасындай болып шығып жатыр дейді не істейміз пропорция құрамыз 6x тең кубтың ішіндегілер қосылмайды дейді так да, 2x плюс 4 сонымен 4x 4 x тең 1 мінекей x 1 деген сөз не деген сөз пайда болған балқымада қанша килограмм мырш бар дейді Мырш басында қанша еді ол әлі де сонша болып жүр ол 3x, 3x болып жүр сонда 3 килограмм не бар екен пайда болған балқымада мырыш бар бұл жерде сұрақ нереально көп болуы мүмкін не сұрау мүмкін бастапқы ә, қоспаның балқыманың салмағын тап бірді беске көбейтеміз бес килограмм міне мынаны сұрау мүмкін бес килограмм просто так тұрған жоқ немесе тағы не сұрау мүмкін пайда болған ә, балқыманың салмағын сұрау мүмкін ол кезде тоғыз килограмм болады Пай, ә, мырыштың пайда болған балқымадағы мырыштікін сұрау мүмкін ол кезде жауап алты болады мыстікін то есть бұл жерде есеп осылай шығады екен